барлығы мүмкін. Ал әсемнің жүрегі алдай ма, алдамай ма, ұжымның қабылдаған шешімін сіздерге жария ету үшін мен ортаға әсемді шақырам. Әсем, қалыңыз қалай? Көңіл күйіңіз? Кеше жоқ еді, бүгін қалай? Шүкір, жақсы. Барлығы. Ерасыл Шымкенттен келді, демек әділет те қалаға оралды, иә? Бірге болдыңыздар ғой сіздер. Иә, түсінікті. Әйтеуір Ерасыл Шымкентте жұлдыз болды дей ме? Сондай естіп жатырмыз өзіміз. Иә. Сөйлестіңіздер ме өзара? Кеше кешірден кейін ол кісі не деді сізге? Жоқ, сөйлескен жоқпыз. Сөйлескен жоқсыздар ма? Хабарласпады? Жоқ. Эфирді көрді ме екен? Біздің іздегенімізді көрді ме екен? Көрген шығар, білмеймін. Ерасылдан сұрап көрейік, бірге жүрді ғой. Қалай сөйлеспеді, е? Ерасыл, әлде сіз сөйлеспе, хабарласпа деп айттыңыз ба әділетке? Жоқ, Диана ханым, әділетпен мен шынымды айтсам, ол тарапта сөйлескен жоқ болатын, бірақ... Ойыңыздар шыққандай сіздер? Диана ханым, расында да... Санжар, қош, үйтіп айғалымыш. Мен айттым, эфирді көрдің ба? Әсем осы-осында қадам жасап жатыр екен, барса шенді деген сияқты айтқан болатын. Бірақ мен шыны керек өз мұйым асып жүр, Диана ханым, басқа бір демелерді ойлапшы қазір. Жарайды, сенгендей бола салайық, құрметті қатысушылар. Сендік сізге осы жолы. Рахмет, Ерасыл, сізге. Кеше мен айтқан едім, әділет шақырылды. Бірақ қолы тимеді, Қазақстанға деттім ғой, Алматыға ора алмады. Одан кейін кешегі эфирге ол кісі қатыса алмады. Алайда біз ақылдаса келе, сөйлесе келе. Бүгінде ол кісіні студияға шақырдық. Және дәл қазір өзі шықса екен, Әділет Мырза, келіңіз. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Қал жағдайыңыз? Аман есен оралуыңыз бен. Шымкенттен, Шымқаладан, Ерасылдың шашбауын арқалап, көмектесіп қайтқан екенсіз. Көңіл күйіңіз? Көңіл күйім бәрі тамаша, керемет. Баршаларыңызға ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Әсем, сөйлеспедік деп жатыр. Сөйлеспедік, иә, шыны керек, сөйлеспедік. Бес күн болды. Сол эфирден шыққалы былай сөйлеспедік, араласпадық, бірақ маған жазып қалған болатын. Мен жобадан кетейін деп жатырмын деп. Мен сол кезде айтқанмын, егер кеткің деп жатса, мен әрдайым сен қолдауға, жаныңда болуға дайынмын деген. Демек, дәл қазір де егер Әсем жобадан кетсе, сіз Әсеммен бірге боласыз. Иә, міндетті түрде. Оған дайынсыз. Иә, дайынмын, нақты. Себебі алғашқы қадамды Әсемнің өзі жасаған еді, осы жерде Арыстан мен Арай отырған сәтте, мен де осындай көріністің иесі атанғым келеді, мен де өзім күрескім келеді, маған мүмкіндік сыйлаңыздаршы. Ал егер әділет екеуміздің таныстығымыздан түк шықпаса, онда мен жобадан өз еркіммен кетуге дайынмын деді. Сізге үлкен жүк, жауапкершілік артылайын деп тұр ғой қысқасы. Иә, Диана ханым, оған да келсем. Айттым ғой, жобадан кетсе де, жобада болса да, әрдайым қасында болуға міндетті түрде дайынмын. Өз қолым үшін созуға да дайынмын. Түсінікті, ол жақсы екен. Әсем? Мен. Түсінгені бойынша сізге жобадан кетем деп жазды. Бізге айтпастан бұрын. Жоқ, сол эфир болды. Эфирде айтқан болатын, мен жобадан шығам деп, Арыстан да, Арыстан мен сол отырған кезде. Мен эфир қарамадым, өткені қолым бос болмады. Жұмыс бабымен жүргеннен кейін, сондықтан маған жаз жерген болатын, және де сол сілтемен жіберген, Инстаграм парақшасында, соны көріп, маған айтты. Сол кезде мен айтқан болатынмын. Я мен сол кезде ғана жаздым, егер осылай болса, мен жобадан кетейін деп жатырмын.
сыртта танысуға дайынсың ба дегендей, бұл қолдап, я дайынмын деген сияқты сондай қолдауын білдірді. Содан кейін кеше сізде сұрадыңыз, сөйлесіңдер ма деп, сол кезде ғана айттым, одан кейін сөйлескен жоқпыз. Түсінікті. Айта кететін жайт, бізде бүгін бір емес бірнеше жаңа қатысушы. Ал ол қатысушылар Әсемнің орнына келді ме? Әсем бүгін әділетпен қол ұстасып жобада қала ма әлде жобамен қош айтса ма? Жарнамадан кейін сіздерге айтатын боламыз. Жарнамадан оралдық. Еуразия бірінші арнасында қосылайық жобасы 18:30-ға дейін. Дәл қазір ортада Әсем және Әсемнің үміткері атанған, бүгін екінші мәрте студияға қайта оралған әділет есімді жігіт. Ал белгі күні кеше өте ауыр соққы алған. Біраз көз жасын. Өтпелі кезең. Бұның барлығы өтпелі кезең, Зухра ханым, бекем болыңыз, мықты болыңыз. Бірақ таңертең эфирге дейін тағы жылап қалдыңыз, е? Ақтөре, не болды, кім жылатты? Қайырлы күн баршаңызға. Білмеу, қай жылаған, бірнеше рет жыладым мен. Бірнеше мәрте жыладыңыз ба? Иә. Бірінші... Жерде отырып жылағаныңыз. Ол екіншісі просто чолкам ұнамай қалды, жылаған ғой. Енді дәл қазір сіз сондай бір стрессте жүргеннен кейін әр нәрсені жақын қабылдаған шығарсыз. Бәлкім, я Диана ханым сосын мен айта кетейінші деп едім бір зат. Иә? Мен негізі осы жобаға келгелі мамамның алдында туған күні болған, сол кезде поздравить етпедім, ұялдым да сізге айтайыншы деп. Содан кейін, ладно, мамам туған күні өтіп кетті ғой. Кеше негізі мен туған сіңілім Ақботаның туған күні болған. Сол поздравить етейінші деп едім, настроением таңертең құрып қалды да, сол поздравить ете алмай қалдым эфирде. Ақбота, менің жаным, туған күнің құтты болсын, өтіп кетсе де кеше. Сол және айтайын дегенім, мамамды мен сияқты ренжітпе, сен менен қарағанда ақылды қыз бол деп айтайын деген. Ал енді сіздерге оралайық. Өткен жұмада болды ғой бұл жағдай. Сізді қайтарып жібердік студиядан, сіз мен түсінбей отырмын, неге бұлай деді. Кейінгі бір 2-3 күн Әсем өз-өзіне ұқсаған жоқ, мүлдем ешкіммен сөйлеспей, бізге ренжіп қалды. Неге мені бөледі, өзге қатысушыларға оң көзқараспен қарайды, мені шеттеді деген сияқты пікір. Өз айтпаса да көзінен оқыдық бұндай сөздердің барлығын, ол рас. Көрермен тарапынан да біраз дүниелер жазылды. Неге ел алдында жүрміз деп айтасыздар, алайда көрермен пікірмен санаспайсыздар деп. Мен де өзімді өте жайсыз сезіндім, өйткені сіздікі дұрыс болмады, Әсемге танытқан бір әділет қадам болмады істегеніңіз деп. Барлығымыз ойландырып тастады бұл жағдай. Біз енді осы жерде отырғаннан кейін қашанда бір қолдан келгенше әділдіктің жағында отыруға жүруге тырысамыз ғой. Кейде қолдан келсе, бәлкім кей сәтте қолдан келмей қалады. Бірақ дәл қазір айтарым, Әсем мүмкіндік сұрады, біз Әсемге мүмкіндік сыйлаймыз. Бәлкім өз сөздеріне өздері қарсы шығып отыр, ұжым редакция деп айтуы мүмкін. Бірақ неге Әсемге бұл мүмкіндікті сыйламасқа? Барлығы қосылып жатыр, арты той болып жатыр, арты бақытты, қуанышты кезең болып жатыр. Бәлкім бұл жерде де жасырын тұрған бір бұйырса болып қалатын той бар шығар деген оймен, әділет сізге де, Әсем сізге де осы мүмкіндік. Осы жобада отырып, тікелей эфирде өздеріңіздің бақыттарыңыз үшін, махаббаттарыңыз үшін күресіп, дәлелдеу. Енді ары қарай тек қана сіздерге байланысты. Рахмет, Диана ханым. Диана ханым, үлкен рахмет. Негізінде
мен қандай шешімге де дайын болдым ғой. Басында келген кезде де бір ауыз сөзімді жерге тастамай осы жерде қатысушы қылып алдыңыздар. Үлкен рахмет сіздерге. Шынымен де барлықтарыңызды жақсы көрем. Ұжымды барлығын сыйлаймын. Алдында да көбісі айтып жатыр да осы кезде жобаны таңдаған кезде. Енді ол кезде мен сенімді білген жоқпын ғой, мүмкін менің адамым ба емес па деген сияқтышы тоже күмән болды. Егер мен сенімді 100% болып тұрсам, сыртқа шығып танысып осы кісімен бірге кетіп қалатын едім дегендей. Көбісі айтып, директқа да жазды көбісі, сен тұрмысқа шығуға дайын емессің, өтірік отырсың деген сияқтышы. Содан кейін мен де осы шешімге келдім. Ақыр шынайы бұл жігіт келген екен, шынайы ұнатады екен, танысып көрейік деген шешімге. Мүмкін шынымен де барлығы жақсы болып кетеді, той болады деген сияқты. Рахмет сіздерге үлкен, рахметтен басқа айтарым жоқ. Адамның күні адаммен деп ойлаймын, ең бастысы сыйластық, қашанда айтамыз. Біздің қатысушылар енді кейде ашуға булығып кеткен кезде барлығын ұмытып кететін әдет, енді жалпы адамзатқа тән мінез деп ойлаймын. Көріп жатырмыз, естіп жатырмыз ғой, бірақ ақиқат қашанда ақиқат болып қала береді, кім не десе де. Ерасыл, сіз өте қатты қуанышты шығарсыз. Иә, Диана ханым, біріншіден... Енді шындығыңызды айта берсеңіз болады, кеше не болып еді әділетпен? Шын, Диана ханым, жасыратын ештеңке жоқ, сөйлестім, сөйлестім деп айтатын едім, бірақ особо... Бірақ мен сұраған болатын, саған әсем жақсы, ұнай ма шын, расында да деп. Енді бұл қипақтап айтпаса да, бірақ мен өзің көзінен де жүріс тұрысынан да біліп жатырмын да. Енді бәлкім менің қадамдарыма қызығып, бұлдайда іште бір дүрбелең болып жатқан шығар. Енді әділет саған үлкен жауапкершілік қой, бұл енді халықтың алдына шығып өзің сезіміңді де алдында білдіртіп жатсың. Нық қадамдар. Тек қана сәттілік тілеймін екеуіңе. Сөздерің жарасып, осы жерде отбасы болып, өздерің бастамаларың өзі бір ащы болды ғой, аяқ жағы тәтті болатын шығар иншалла. Сендерге сәттілік тілеймін алдағы уақытта. Енді бұл жолы айтпай қояйын, иә, бұл соңғы жағдай болсын деп, өйткені тәжірибе көрсетіп отырғанда ертең аяқ асты не болып қалатынын біз де білмейді екенбіз, сондықтан ондай сөздермен ары бері тастап айтпай қояйық. Бұйырғанын бірге көрейік, көреміз де, көріп те келе жатырмыз ғой, не дегенмен. Әділет, сізге айтарым, кеше бірінші қадамды әсем өзі жасады. Осы жерде отырып шыдамай, мен әділетпен ғана танысып көрім келеді, үміткерді де сол үшін қайтардым деп, жап-жақсы ер азаматты да қайтарған еді. Тікелей эфирді көрген болсаңыз, енді бәлкім естіген де шығарсыз. Сондықтан ары қарай әсем тек қана сіздің қадамдарыңызға қуанып, сіз жақтан күтсінші барлығын, иә? Әумин, рахмет. Енді бірінші қадамды өзі жасады, расымен де. Рахмет. Қосылу үшін, сіздер үшін, күресу үшін дегендей, расымен де сізге деген көңілі бар, енді қалғаны сіздікін. Сіздікін көру, сіз өзіңіздікін дәлелдеу. Ал Мөлдір, қос құрбы. Кетші. Өте қуаныштымын, басқа ештеңе айтпаймын. Арты той болсын, жақсылық болсын. Тойда тост айтып отқандай болдым ғой, жақсы болсын бәрі. Рахмет. Иә, енді тойдың тілегіне дейін әлі ерте, ол тілектерді Ержанның тойында, Ерасылдың тойында бәлкім айта жатармыз. Бұйырса, Санжар, сіз не дейсіз? Бүгін үнсізсіз ғой. Саламатсыз ба, Диана ханым. Қайырлы күн. Я негізі осы екі жұпқа тоже мен де бір переживать еткен болатын, бірақ бір жағынан сіздермен де келісетін да, бұның бір шектеу болады, шектеу болу керек деген сияқты шығар ең басында. Әрине. Өйткені бұндай ситуация жиі қайталанғаннан кейін уже сенуге де сенбейсің да, уже өтірік олай жасағым келгенде жоқ, ешкім де сенбеді. Бірақ бір жағынан қарасам, әсемнің шындап та уже ойы да несі болғаннан кейін неге болмасқа деп алдында да өзім айтып өткен болатын. Енді Асема, сен енді ойлаймын, өз тарапыңнан жасадың, жасайтын қадамдарды көрсеттің, жігітке қандай өзіңнің ниетің бар екен, ойың бар екен. Ары қарай енді ойлаймын, атың кім еді, ұмытып қалдым. Әділет. Әділет. Әділет сені жерге қаратпайды, ары қарай сен жасағанның жаңағы талпынысыңның екі есесін саған қайтарып, осы жерде барлығы жақсы болып кетсе екен деп сендерге тілеймін. Рахмет. Зухра ханым, негізі алдында бір горячий атмосфера болды ғой мына жерде. Қазір даже жаман пікір айтқым келіп тұрған жоқ. Негізі бұл шынайы бағдарлама болғаннан кейін шын ұнататын адамдар бір бірімен қосылу керек. Кеше де сондай жағдай болды. Шын ұнататын адамдар бір бірімен қосылды. Өтірік әңгіме болмасын бұл эфирде. Сондықтан тек бақыт тілеймін. Тойға ұлассын осы жердегі жұптардың барлығы. Рахмет. Ақтөре.
Я саламат садиан хан. Я вот и кюнун махават на синге мини домуник зашерде. Ин бренше колда ушмолгания. Мин синдергайт мэ махават пен доступта шатастрмандар деп. Хазбен балан ортас доступ помайдол махават деп. Просто жасардандар да синдерсон. Кеп махават пар деп айткандарна штинге помайтнетта. Вот шандак тегин шандак тава бахт тондар. Колда беремиз ғой енді. Ин басында енді ин сондай бир. Ахтөрөнүн настроениси жаксы. Инстаграмын кайтып алды, настроениси жаксы. Рахмет. Кеше кубанганы соншама уялуу телефонду алып алган, кап уялуу телефоным жок, э? Өлең осып койган Ахтөрө. Өзүнүн түрүнө тамсанып. Ар жагында кой күрсүнбө деген ән болуп жатыр Ахтөрө. Күлүп, жымыйып. Мен айтам ғой, мен ондай дүние түсіре алмайды екенмін Ахтөренің жанында. Ахтөре, сағынышыңыз басылды ма? Сол видеоны көргілеріңіз келсе, историяға кіріп көрсеңіздер болады. Ахтөре, енді 3-4 күннен бері сіздің парақшаңыздың жақсы жарнамасы жүріп жатыр. Өте керемет болып отыр. Ақшасын келсеміз ғой, иә? Иә, конечно. Бәрін келісуге болады. Иә. Саламат Садиана хан. Қайырлы күн. Әділет, қош келдің. Қош көрдік. Мен енді күшті көрініс болып жатыр ғой. Негізі, мен екеуіне сенбеймін. Асем, саған сұрақ қояйыншы, сен шынымен тұрмысқа шығуға келген қызсың ба? Тұрмысқа шығуға келмесем, мен мына жерде не істеп отырмын, сосын мен ол жігітті не үшін шақырып алдым? Просто ана бұрынғы студияда біз шаш жасатып жатқан кезде күліп айттым да, мен тұрмысқа емес, мен жай ғана тәпшіке жинау үшін келдім. Ондай нәрсе айтқаным менің есімде жоқ, Альбина. Ондай нәрсені шатастырмай қой. Мен оны естідім, анық. Бір нәрсе айтқаным? Сосын, Әділет тұрат тұр. Сабинаның туған кезінде Әділет те келді ғой. Сөзде маған Әділет тұрып айтты. Альбина, көресің, бір күні мен картоп жарам деді. Жоқ, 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 жоқ. Бір күні біз жарамыз дегенде. Альбина, Альбина. Алладан қорқсаң, өтірікті айтуды... Мен өтірік айтпаймын ешқашанды. Мен не болған, не көргенімді, не естігенімді айта салатын. Әділет? Бір дүниені айтып кетсем бола ма? Біз туған күнге барған кезде Сабинаның, сол кезде машинада отырған кезде Альбина айтқан маған үміткер болып кесейш деп. Әділет? Бұл... Ағатай... Жоқ, сол кезде Альбина айтқан, маған үміткер болып кесейші деген кезде, мен сол кезде айтқанмын, мен Әсемге барам. Қараңыздар, біріншіден, менің талабым... Мен Әсемді шынайы жақсы көрем деп, мен Әсемге барам деп айтқам. Альбина, сенің қазір өтірік айтып отқаның, мен осында отырып, білмеймін, как это сказать. Әділет, сен менен кішкентайсың, сен менің талабыма сай келмейтін жігітсің. Альбина, сен өзің айтқан болатынсың сол кезде. Біріншіден, махаббат жасқа қарамайды, маған кесейші деп. Сондықтан, Альбина, сенің қазіргі айтып жатқан сөздерің барлығы, сенің көре алмаушылығың деп ойлаймын мен. Көре алмаушылықты қою керек қой, Альбина. Мен не үшін көре алмайым сендер? Көре алмаушылықты қою керек, Альбина. Мен не үшін сендерді көре алмайым? Өткені сендер... Себебі өзімнің жап жақсы үміткерім бар. Рауан деген. Біріншіден. Екіншіден, Әділет, сен менен кішкентайсың, және де сен менің талабыма сай келмейтін жігітсің. Рахмет. Онда сіз айтасыз маған үміткер болып кел деп. Жоқ, мен ол жерде өтірікші отырмай қой, Әділет. Жарайды, сіздікі дұрыс болып қалсын, егер сіз солай ойлап жатсаңыз. Ол әңгімен мен де естіген болатын, бірақ мен оны қалжың ретінде қабылдаған болатын. Сол жерде енді біз Сабинаның 12 деген құттықтауға бардық қой. Бірақ енді бұл жерде мен Альбинаның бұл әңгімесін түсінбей отырмын. Бір жағына қызғаныш па? Әділет сол жерде тұрып ән айтқан болатын. Вау, дауысың не деген керемет деп сол кезде. Маған үміткер болып келсеш деген кезде мен, оның жасы кішкентай емес па деген кезде қалжың ретінде ғана қабылдаған болатын. Бірақ Альбина, сенің қазіргі айтып отқан нәрсеңнен мен Әділетке деген сенің бір қызғанышыңды байқап отқан сияқты болып отырмын да. Мен қай жерін қызғанам бұның? В смысле, қай жерін қызғанасың? Себебі мен өз үміткерім бар, айналайын. Керек емес сенің Әділет. Жоқ, енді. Жоқ, тоқтаңдаршы. Үміткерің бар ма? Ондай әңгімен айтпай тіпті отыра бер жарай ма? Үшеуің бір қызға жабылып кеткенде, екі ерге қосылдыңдар, Әсем қосылды.
тоқтай тұрыңдар сәйшен дайындалайындар ау. Әсем өз ойын айтты, мына жерде кім Альбина естіке нәрсесін айтып отырда, бұл жерде жаңағы құдайдан қорықсай дейтін әңгімемен басталды, білмеймін, қайсысын қайып айтып отқандарыңды, ертең өз күнәлеріңді өздерің көтересіндер, сен ер азаматсын, ер азамат бірақ рет сөйлеу керек, сол үшін сенікі шындық болу керек, айтып отқан әңгіме, сені қолдап отқан ағаңның сөзі шындық болу керек, сол үшін Альбинаның айтып отқан олай бір алып қосып өтірік әңгіме болып қалып отса, ертең ұятқа қалмай. Жігіттер, Хамо, сіз естідіңіз бе? Иә, Диана хам, ол кезде мен білесің ғой, әркімнің қуанышының қасында жүремін ғой. Ол кезде бірақ действительно Альбина сөйтіп айтқан. Маған келісіп жүрді. Мына бірге жүретін адамдардың әңгімесі просто Альбинаға келіп атқан. Басқа бір қастарыңда панитой біреу бар ма? Төртеуің бірге жүресіңдер, бірге араласасыңдар. Бұрыннан араласып келесіңдер. Берді Хамрақұл, рахмет. Мына жерде Альбинаға сұрақ қойсам болады ма? Альбина, сенің осы жердегі отырған мақсатың бар ғой, тұрмысқа шығу ма, әлде барлығының арттарын ашып, біреуді пазар қылу ма сенікі? Сен не, чего ты добиваешься? Мен негізі шындықты добиваюсь. Шындықты сен не добиваешься? Сен керек кезде сен өзіңе өтірікті де айтатын адамсың, Альбина. Әсем, сен де артыңды ашып отырасың ғой, елін бәрін айтып. Мен оны барлық адам білетін нәрселерді айтып отырмын. Не естим, соны айтам. Сен қызғанышты айтып отырсың. Асхатаға дәлелдеп беріңші осын. Нені дәлелдеу керек? Ар жақта қандай әңгіме болғанын білмеймін, бірақ нақты жаңа Альбина басында айтты ғой, сен тәбішке қолап келдің, мен үйленуге дайын емес, мен бұл жерде үйлену үшін отырған жоқ деп айтылған жерінде ол гримеркада болған, мен қастарында отырғам, ол рас. Ол рас, Альбина маған қаратты, көз бақырайып қаратты, мен көзім бақырайтында енді не істейміз дегендей, бұл сол жерде сол айтылыпта жабылып кеткен болатын. Альбина өтірік айтып отырған жоқ. Бұл жерде кім болды дастархан басында? Я болмаса дастархан емес, шаштарын жасасып отыр. Гримеркада. Екі қыз, и мен отырдым. Асема сөйтіп айтады. Альбина резко маған қарайды да, не айтты дегенде болады. Мен де көзім бақырайтам, болды. Сол жерде қалды сол әңгіме. Айтты ғой. Сонда гримеркада көп, ол жерде көп адамдар жүретін еді. Екеуін ғана естіп қоясыңдар да, екеуін жағында ғой. Соңғы жағында тамаққа уже кетіп қалған көбісі, и біз үшеуміз соңғы неде қалғанбыз. Үш адам жасайды ғой. Салтанат. Мен де Альбинаны қолда кетем, Альбина мен Асхатты. Ол сөз болған. Әділет мұнда просто Асеманы қорғаудың амалы. И вот атылып жатыр. Айтады ғой, бірінші қорғанудың амалы тек қана атылу керек деп. Сен бірінші кіммен шешіп алсаңшы Асемамен? Асема не үшін шақырып отыр? Неге уверенно шақырып отыр? Салтанат, сен келетінді біліп. Салтанат, сен қалай естейсің, если Асхат гримеркада үшеуміз ғана болдық десе? Ол зат, ол бір ақ рет айтылмаған. Менің бір айтып кетейін деген жайым. Өткенде ешқандай шатағым жоқ. Өткен нәрсе өткен. Я живу сейчас и қазіргі уақытпен өмір сүремін. Мен бұл қызға келгенім қазір. Мен до этого болған жағдайлар мен білмеймін. Мен жоқ, алайда үйлену бағдарламасына келіп, қатысушының мен үйленуге дайын емеспін, мен жай ғана отыру үшін келдім дегені біраз күдік тудыртады. Ал мен сіздерге бұның дұрыс жағын доказать етемін. Жоқ, Диана хан, мында еще қазір әділет айтып жатыр. Мен ақыры осында келдім ғой, өзім қадам жасадым. Әр қыз бұндай қадамға бара бермейді де. Соған Асем өзінің қадамын көрсетті. Ал енді менің шынайлығым, менің қадамым, мен неге көрсетпеске? Жоқ, былай ғой, мен тәпшіке үшін отырсам, әділетті де жіберіп, басқасында қабылдап, үміткерлерді қабылдап, осы жерде уақыт созып отыра беретін едім, Диана ханым. Мен тұрмысқа шығуға дайын болып келдім. Әділетпен күшті істеуге болады просто. Әпшікен, әділетпен күшті істеуге болады. Мынандай факт айтайын онда. Мына жердегі үшеуіңнің әңгімелеріңде мен болған жоқпын. Бірақ екеуміз ортаға отырған кезде, Әсем, екеуміз бір жерге келіп жайғастық қой. Сен мына жаққа отырдың, мен мына жаққа отырдым. Сол кезде мен саған сенен сұрадым. Мынау сенен шыққан ой ма жалпы? Сенің ішіңде сондай бір дүние бар ма деп ем, бетіме қарағанда иә дедің. Бірақ уақыт өте келе сол екі күннің ішінде менің естіген біраз нәрсені жұтып кеттім ғой, естіген әңгімем эфир үшін істетілген дүние екен бұл. Бердақпен танысып көремін дейтін қыздардың айтылған дүниесі эфир үшін істетілген дүние екен, ол дәлелденді. Ал енді Альбинаның сөзі өтірік деп мына жерде қайсың айта аласыңдар? Айтыңдаршы. Мен айта аламын. Бердақ, бұл жерде мысалы қара, Әсем алдыңғы ситуацияны білесің. Ерасыл, кешірім сұраймын, мен сіздің сөзіңізді бөлейін, өйткені дәл қазір мен ешбіреулеріңізден объективті пікір естіп отырған жоқпын. Тек қана екі топқа бөлініп алғансыздар, бірі Альбинаның жақтастары, бірі Әсемнің жақтастары. Сондықтан бұл жерде бір ақиқатқа апаратындай пікір айтылып жатқан жоқ. Сіз қазір
айдан анық қой, өзіңіздің ініңізді және ініңіздің таңдау әсем болғаннан кейін осы жақты қолдайсыз. Қандай жағдай болмасын? Жо, Диана ханым, мен бұл жерде просто әсемнің, мысалы, наердегі ситуацияны айтам да, мысалы, өзінің батылдық танытып, мысалы, не әділетпен танысам, или жобадан шығарып, әбден мүмкін ғой, 80% ол жобадан шығып кетуін деді, мысалы, мен сеніп отырдым да, ол кісіні, және эфирді көрген кезде. Андай жағдайда мен әсемді, мен шыны керек, түс ұйықтасам да түсіме кірмепті, осында мүмкіндік сыйлайтындарыңызға да, шын, Диана ханым, мен ойладым, мен бәлкім сол артынан шығып кететін шығар деп. Енді ол рискованный нәрсе ғой, мысалы, егер де хайп үшін келетін болса, мысалы, өзің үшін. Санжар, Бердах. Мынандай нәрсе ғой, Ерасыл, саған айтайын. Анаған сыйлаған мүмкіндік, мынаған сыйлаған мүмкіндік, мынаған саған да мүмкіндік сыйлаған, неге маған сыйламайды дейтін ой болды да әсемде. Содан соң бұл мүмкіндікті халық ертең қолдайды деді. Себебі халық анаған беріп атысындар ғой мүмкіндікті, мынаған беріп атысындар ғой деп, ол әңгіменің барлығын алып келіп Диана ханымға айтады. Жүктің барлығын алып келіп Диана ханымға басады. Білесің ба? Саған да берілген мүмкіндік, Рамазанға да берілген мүмкіндік, Арыстанға да берілген мүмкіндік. Неге әсемге бермеске деді? Сол әсем пайдаланды да әсем соны айтты эфирде отырып. Берді, оның бір точкасы болу керек деп осы жерде бәрімізде болған. Ол кезде мен де мысалы Диана ханымға жақындаған жоқпын. Диана ханым, неге мүмкіндік бермейсіздер деген сияқты. Мен әділет туралы, сол ситуация туралы мен редакциям біреусіне де жақындаған жоқпын. Мен айтқан да жоқпын. Ол нәрсенің өздерімен өздері істеді. Мен потому что мен көрдім, оған айтқам. Әр нәрсеге дайын бол. Потому что сырт жақта екеулерімді байқады, әбден мүмкін ол тема қозғалуы мүмкін. Бірақ точкасы сол күні қойылу керек болды, қойылды. Бірақ әсемнің өзінің бір ішкі жан дүниесімен ұнатып қалған, жақсы көріп қалған, осы жерде рискованный қылып айтқанның өзі. Жарайды, енді қараңыздаршы, жақсы көру деп әділет мырза да бірнеше мәрте айтып қалды, бірақ адамды жақсы көру үшін адаммен көп уақыт бірге өткізу керек, көп мәрте көру керек, кездесу керек, біраз уақытыңды арнау керексің. Әйтпесе ол ғашықтық сезімі топ етіп аспаннан құлап қалмайды ғой. Ұнату мүмкін, сырттай бір симпатия пайда болуы мүмкін, бірақ әділет мырза, мен жақсы көргеннен кейін, махаббатым болғаннан кейін келіп отырмын дегені тағы да бір білмеймін. Негізі Диана ханым, негізі көбісі айтады, махаббат достықтан басталмайды деп. Негізі махаббат достықтан басталады. Мен әсеммен танысқалы бері мен осы қызды қатты түсінгім келеді, білгім келеді, сөйлескім келеді. 24 сағат сөйлесе берсем де болады, бірақ осы жағдай болғаннан кейін жұма күні халықта енді айтып жатыр ғой пікірлерін. Соған менің айтарым бар да, мен сөзбен емес, мен іспен дәлелдегім келеді. Жанна ханым. Ержан. Бағана айтатын сол, жақсы көру деп ше. Мен екеуінен де естіген жоқпын, жақсы көреміз деген ше. Ұнатамыз деген байқадым, симпатия бар. Мысалы әсемнен де көзінен көрініп тұр ғой постоянно. Жоқ, жақсы көреміз деген сөз айтылды әділет мырзаның тарапынан. Әділет, сен жақсы көресің ба? Yeah. Қатты? Иә, yeah, жақсы көремін. Сен сонда бақылап жүргеніне қанша болды әсемді? Бақылап жүргеніме бір ай болды. Ал әсем, сен жақсы көресің ба қатты? Или просто симпатия, ұнату ма сенде? Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін жақсы көре ме, ғашық па, ұната ма көрейік. Оралдық. Қосылайық жобасында әсем мен әділетке танысып көру мүмкіндігі берілді. Бірақ тағы да бір әттеген ай деген тұстар шығып қалып жатыр ма, әлде бұл не, түсінбей отырмыз. Мен айтайын шын жерде. Альбинаға айтайын деген, Альбина тәпішке үшін деп осындай әңгімені естідім деп отырды. Ол жерде именно Альбинамен жақсы сөйлесетін Асхат ағай Салтанат ғана естіп қалады екен, сол әңгімен бүкіл гримеркада отырған кезде. Жарайды, сенікі осы жерде дұрыс ақ болсын. Сен тәпішке үшін отқан мына жерде нағыз сен екеніңді мен дәлелдеп бере аламын, Альбина. Потому что сен айтасың, сен басында келген кезде айтқансың, мен бір айдың ішінде осы жерден тұрмысқа шығып кетемін деп. Сенің осы жерде отырғаныңа үш ай болды, ол біріншіден. Содан кейін сен статистика үшін отқаныңды мен сен уже өзің дәлелдеп қойғансың, потому что маған да басқа нәрселер жазып жатыр, то что сен осы статистика осы жерде отырғаның арқасында бесплатно барып қасыңды істетесің, кірпігіңді істетесің, тырнақтарыңды істетесің. Осы жерде енді тәпішке үшін отырған мен ба, сен ба?
Асим саған бір нәрсетен, Құдайдың бұйырғаны болады. Құдайдың бұйырғаны болады. Жігіт ұнаса, жігіт ұнаған жады, бір айдың ішінде тұрмысқа шығып кетер деп айтқам. Саған Инстаграм бұйырмасайын мен істейм. Және де, Асим саған бір нәрсетен. Потому что мен сен сияқты Инстаграмға қызған адам емес. Маған өздеріңіз ұялмайсыздар ма осындай ұсақ түйек, майда әңгімен айтып жатқандарыңызға не сұмдық, тырнақ, кірпік, қас. Жанахан бола ма? Нұрсұлтан? Негізі, Әсем, сен өтті дұрыс айтып жатқан жоқсың. Статистика деп маған да айттың ана өгіні. Сен де сол үшін келдің деп. Енді мен саған былай сұрақ қояйын. Сен жігіттің жағдайына, тұрақты жұмысына қарайсың ба? Жоқ. Тұрақты жұмысына да қарамайсың ба? Жоқ. Тұрақты жұмысы болмаса да ма? Не болды? Сұрақ қойып отырмын мен саған. Қарамаймын дедім ғой. Енді бұл Жаяна ханым айтылып жатқан әшейін қазір ситуацияға қарап айтып жатыр да, бірақ қыздардың көбісі, в том числе Әсем, оған қарайды. Әділет, как я знаю, жұмыс жасамайды. Өлең айтады. Қазір той жоқ, карантин. Жоқ, кешіресіз. Сіз қайдан білесіз мен жұмыс жасамайтынды? Естімен тұрып жүрсіз ба? Жасасаңыз жасаймын деп айтыңыз. Жасаймын. Жұмыс, Аллаға шүкір, бар табысым. Болды, керемет. Енді Әсемге былай айтам да, бүгін азанда не айттың? Мен бүгін азанда өзім ауырып, ешкіммен сөйлескен жоқпын, сен деп. Разивалкада не айттың? Не айттым? Мақұл, сен мойындайсың ба? Мен сен қазір біліп алайын, сен өтірік сөйлейсің ба? Өзім үшін діләсің ба? Өтірік сөйлемейсің ба? Сөйтіп біліп алғым келіп жатыр. Сен не айттың? Мен істейтін нәрсені бәрін істеймін, қалаған нәрсеме жетемін. Бүгін сол әділет келеді ортаға деп сен айттың ба бүгін? Мен бүйтіп айттым. Жоқ, айттың ба? Сол әңгіме тура сөзбе сөз аузынан шықты. Сен сұрадың әділет келе... Жоқ, біреу сұрады әділет келеді ма деп. Мен айттым, келсе келеді, келмесе мен сыртта жалғастырамын деді. Дұрыс па? Тура сөйтіп айттым. Сосын кім әділет... Кім еді? Ерасыл тұртта Адика жалка деген сияқты бірден айттым. Мына мінезімен, сөгезімен айттым. Мен по-любому өзім дегеніме жететін адаммын дедім. Мен солай айттым. Енді Ерасыл, тікелей сен айтқан сөздерің басқаша болды, Әсем. Сен қолданам, үйтем. Одан кейін сен біз өрдені прикол ретінде айттық, жобан не ойнау атысын ба, үйті атысын ба деген саған сонда сұрақтар болды, дұрыс ба? Ондай сұрақ қойылған жоқ, Нұрсұлтан неғып отырсың? Неғып сен қазір тікелей мен көзімше құладың да, өтірік сөйлеп отқаннан кейін. Жоқ, неғып сен ондай нәрсе айтып отырсың? А сен әне күні мен ортада отырғанда сен аружанмен өтірік әңгімені айттың ғой, сен жабысып жатыр, үйті жатыр, разивалкада құшақтасып жатыр. Ол шын. Енді маған бір ғана дүниенің айтыңыздаршы, Әсем өтірік айтқан сөзін айтпадым деп отырма, я болмаса Нұрсұлтан естімеген сөзін естідім деп айтып отырма. Мен шындықты айтып отырмын. Жанахан. Ол жерде енді сіз екеуіңіз ғана шешінетін жерде болмаған шығарсыздар, кейін ауыстырады. Кім болды? Жанаханым, ол жерде біз Маржан екеуміз отырғанбыз сөйлесіп. Онда Маржан ханымның пікірін тыңдайықшы. Бейтарап сіз ғой, Маржан ханым. Ой, Жанаханым. Мен оны даже есімді қазір менің вообще бірденке ойлайтындай шыққандай настроениемді жоқ. Кешегі өзі комментарийлардан кейін. Былай да Жанахан, ойна ойсыз. Қазір Нұрсұлтан күте тұрыңыз. Кешірім сұрайым. Жанахан, кеше мен как будто бір адам өлтіріп қойған сияқтымшы. Мен ондай нәрсе істеген жоқпын ғой, ештеңке ондай. Неге соншалықты халық маған соншалықты нәрсе жазды? Сұмдық қой анау, как будто бір мен біреудің бар, үш баласы бар бір әйелдің күйеуін тартып алып кеткендей. Как будто сөйлескендер бір ағай ғой, Диана ханым. Енді тіл деген өте ащы болады. Сүйектен өтіп кететіндей сөздер айтылады. Кейде әдейі, кейде ойланбай айтып қоямыз. Қазір сіздердің жағдайларыңызға ораламыз, бірақ әуелі Әсем мен Әділет. Санжар? Да, сендерді жаңа қолда отырдым ғой мен енді қаншама. Бірақ әр шыққан әңгімелері бар ғой, әпәт күдік тудырады. Осыдан бір қаншама ай өткен шығар, я бір жарым ай ма, үш подружкасыңдар ғой, отырып алдында да осы жерде бір әңгіме шықты емес пе? Сырттан әкеліп ал деген сияқты. Сосын Бердақ та жаңағы айтып қалды, я маған осы үш подружканың ұйымдастырылғаны деп. Соның мөлдір басшысы сен ба? Бұлар жоқ, білмеймін. Жанахан бірінші өзі бастады осыны, я жаңа
Бекошпен. Енді өзінде болып жатыр. Мен ойлайм, мына обстоятельствоның барлығы сол жаққа келе жатыр. Либо жөні жоқ қатысушылар ондай нәрсені не үшін сендерге айтады деймін да. Сендер өз-өздеріңе бар ғой, ауыздарыңмен күдік ұялатасыңдар. Жаңа ханым, бола ма? Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, Нұрсұлтанға жалпы Нұрсұлтанға сенейін бе, я әсемге сен білмей отырмын, бейтарап біреу бар ма деп та. Бұл жерде біз екі тарап тұра қолдап жатқан жоқ. Үш түрлі факт келді. Альбинаның бір сөзі айтылған, одан соң менен бір дәлел, одан Нұрсұлтанның сөзі. Енді үш адамның нақты үш түрлі факт айтылып жатқаннан кейін, жаңағы мен Әсемнің айтқан сөздерінде түсінбей қалдым да, Ерасыл айтқан дейді да, жаңағы әділетті жалқы саған намынезіңмен деген кезде, мен дегеніме жететін қызбын деген. Сонда сен әділеттіңізден жүгірейін деп тұрсың ба? Мен әділеттіңізден жүгіремін деген жоқпын. Сөзің қалай? Қалай жетесің онда? Мен просто өзім дегеніме жететін адаммын. Қалай? Мен жүгіремін деп айтқан жоқ. Қалай? Қалай болса солай. Жоқ, мен отырған кезде мен саған сезім білдірген жоқпын. Мен барып жайғасқан жоқпын деп біраз нәрсе айтып тастадың ғой маған да, неге отырған кездеріңде да. Енді айтып отқан сөзің бір жігіттігіңізден жүгіретін қыз секілді оқып тұрсың. Сен бірақ ол өткен нәрсе өткенде қалып кетті. Кешірші мен сол үшін. Жоқ, өтіріктерің ізбе шығып отыр да. Жасанды болма. Жасанды болып отқан жоқпын мен. Әсем, я болмаса мен дегеніме жетем, әйтеуір әділетті жобаға алып келем, біз жобада жалғастырамыз дегенді меңзеді ме бұл сөздер? Жоқ, ондай мен меңзеген жоқпын, потому что мен любой жауапқа дайын болдым, бірақ в основном мен шынымен де мен жобадан кететін шығармын деп ойладым. Потому что бұл последний раз деп сіздер алдында айтқан болатынсыздар, мен білген жоқ мүмкер болып келетін, келді, тіз етті десек те болады. Мен содан кейін өзім шешім қабылдадым. Ақыры мен мына жерде тұрмысқа шығуға отырмын ғой. Неге мен өзім адамды таңдай алмаймын деген сияқты. Яна ханым. Олай болатын болса мен жобадан шығайын деп. Дегеніне жетем деген жүре басқаша түсініп отыр да барлығы ше. Дегеніне жетем деген әділеттің жүрегінен полибом орын аламын. Сыртта болсын, іште болсын, қақта сайда болсын, байда болсын, сондай болсын деген ниеті болды да бұның ше. Неге біз бірден басқа нәрсені ойлап кетеміз де тәпішке андай мындай деп ше. Бұл полибом әділетпен бірге боламын. Мен соған ұмтылыс жасаймын деген. Және де бір түсінбедім мен. Әділет, сен мана жақсы көремін дедің, е? Е? Сен қалай жақсы көресің? Сен үшін жақсы көру деген не? Соны түсіндіріп берші бірақ сөзбен. Жақсы көру деген адамды ойлау, жанында болу. Адамды ойлау, тоқта, енді қара. Ойлау дегенде дұрыс жағынан. Жоқ, бауырым, түсіндім сен. Әділет, бұл қазір жүп болған, бұда опыт бар, жақсы көру не біледі, сен білесің қазір. Мынандай да, сен сонда бір ай бақыладың дедің ғой. Сен үшін жақсы көру, телефонмен сөйлесу, жақсы көру ма сонда сен үшін? Жоқ, телефонмен сөйлесу емес қой. Жана ханым. Мынандай ғой, бауырым, мен білемін де, Жана ханым, жақсы көру деген сенің өзің жақсы көрген адамыңның көзіне қарап, соның сезімін сезіну, бірге қасында көп өткізу, жақсы көру деген содан шығады. Ержан, Ержан. Ал бұлардың сонда... Ал телефон, телефонмен сен 10 жыл сөйлес, 20 жыл сөйлес, сен жақсы көре алмайсың деген. Ол ұнату болуы мүмкін сенде. Ержан, Әділет, бір мінет, Диана ханым, жақсы көру деген менде де болды ғой. Ол Ержан, сен айтпасаң да, мен Сабинаны алғаш кездесуден бастап өздеріңізді куә шығар, менің эмоциям қалай болды, жақсы көруім де қалай болды. Ол мен Сабинаны бір көргенде айтқан болатын, ау, менің әйелім болды деп іштей өзімде сезім болды да. Мен одеген сразу осы жерге келгеннен кейін қадам жасадым. Екінші, үшінші кездесу деген осы жерде өзім ұсыныс білдірген болатын. Вот содан пайда болды. Қарайсың да, Инстаграмнан көресің да, біреу жақсы көре саласың ба сонда? Адамдар қалай қарайсыңдар сендер? Адам жақсы көре деген. Сонда мені көз, өтірік дейсің ба сонда? Сен бірден жақсы көрген жоқсың, сен ұнаттың. Мен бірден симпатияң болды. Сосын жақсы көрдің сен. Мен бірден жақсы көрдім. Жарайды, енді ол әркімде әртүрлі деп қабылдайықшы. Бола ма? Негізі айта береді, любовь с первого взгляда бар ғой, көресің, ғашық болып қаласың. Бірақ просто Әсемге бір ауыз айтамын да, сен шындықты айттың ба, ойнап айттың ба, ойыңдағын айттың ба, бірақ есіңде болсын да өтіріктің аты бір тұтам, ол артыңғы күні шығады и керек емес. Сен мысал үшін қазір менің алдымда дұрыс сөйлемедің де, қазір өтірік айттың. Келісемін, сенің өтіріктің арты бірақ тұтам, соңын күтейік. Кім шын айтты, кім өтірік айтты? Болды, оны күтеміз, ол келеді бәрібір. Енді бұл жағдайда қуанатын тек қана бір дүние бар. Әділет пен Әсем өз сезімдеріне сондай сенімді. Соңына дейін барса, ол әрине бізге жақсы. Уақыт көрсетеді барлығын. Біз сіздерге мүмкіндік сыйладық. Біз сіздерге үлкен жауапты, сондай таныстықты сыйлап жатырмыз ғой енді. Үміт ақталады, сенім ақталады деп ойлаймын. Ешкімді алдамаңыздар, өтірік айтпаңыздар. Әркімнің ақиқаты да, шындығы да өзінде ғой, бірақ бұл жерде енді екі сөйлеу ол ең. Бірде былай болу, бірде былай болу, жағдайға қарай жығылу дұрыс емес. Жек көретінім өтірік айту.
адал болыңыздар, өз адамдарыңызға адал болыңыздар, жақындарыңызға адал болыңыздар. Кейде біз өзімізді жоба деп айтайыншы, бізді барлығы бір пайдаланып жатқандай сезінемізде, ең ауыры осы негізінде. Біз жақсылық жасауға тырысамыз, біз мүмкіндік сыйлаймыз, барынша жағдай жасауға тырысып жатамыз. Ешкімге жоқ деп айтпаймыз, той десе той жасаймыз, мына жағдай болып тұр, қиналып тұрмын, мына жаққа жіберіңіздерші, барып келейін деген кезде тағы да көнеміз. Бірақ соны түсінбейтін біраз жандардың бар екендігі қынжылтады. Ал бірақ ымды түсінбеген дымды да түсінбейді, оны уақыт көрсетіп жатыр. Әділет, сізге көп-көп рахмет келгеніңізге. Енді дәлелдеймін деп жатырсыз, мен ғашықпын деп жатырсыз, біз бақылаймыз, біз күтеміз. Сізді шығарып салайық.